Қалаға шыға алмай, қамауда қалдық. Алматыда тау етегіндегі саяжай тұрғындары ауыр техниканың астына түсуге азалды. Жөні түзу көшеге жармаған жұрт шаһарға апаратын жолдың жабылуына осылай қарсы шықты. Бірақ даулы жердің иесі меншігімді төте жолға айналдырған халықтың өзін кінәлі деп отыр. Тараптарды тілшіміз Сымбат Ғалымбекұлы тыңдап қайтты. Құрылысқа қарсы шыққан қарашаның арыны қатты. Жол азабынан қажыған жұрт жұмысы қызғыз қайнаған ауыр техниканы тоқтату үшін еш нәрседен тайынар емес. Мына жол ашылмаса, елдер бәрі жатады осы жерде. Өлуге де дайын осы жерде. Тәртіптің астына да түседі. Өйткені елдер шыны күйіп біткен. Түсінесіз бе? Үйіне қайда барды білмейді, не істерін білмейді уже. Жол жоқ. Ертең мына жол жабылатын болса, мектепке қалай барады оқушылар? На остановка жаяу барудың өзін айтсы, ойланыз қаншама километр. Жұмыс тоқтатамыз, әрине талап етеміз соны. Таулы аймақта орналасқан саяжайдың тұрғындары екі күннен бері қамауда қалғандай күй кештік деп ашынады. Өйткені қаламен байланыстыратын жалғыз жол қазір қазылып үлкен шұңқырға айналған. Енді мұнда не жедел жәрдем қызметі, не құтқарушыларда кіріп шыға алмайды. Жалғыз аяқ жолға зар болғандар жергілікті әкімдіктің табалдырығын талай мәрте тоздырғанымен еш нәтиже шықпады дейді. Ауасы таза, табиғаты тамаша Алатау бөктеріндегі элиталық ауданының сорқын бір ғана саяжай қашырып тұрғандай. Себебі ел аузында Аврора монтаждик деп аталып кеткен бұл аумақ өркенеттен жұрдай. Жолы ойдым-ойдым, көгілдір отын тартылмаған, электр сымдарының тоз-тоз шыққан. Енді шаһарға апаратын жолдың жабылғаны тіптен жығылғанға жұдырық болды. Міне газ трубаны қойып қойды. Оны келіп ешкім тексеріп жатқан жоқ, оны қарап жатқан жоқ. Ол биыл қосыла ма, қосылмай ма тағы білмейміз. Мынау пандемия жүріп жатыр да, сентябрьде тағы басталса, біз қалай күн көруіміз керек? Электричество бізде әрең-әрең, әйтеуір ана жерін жалғап, мына жерін жалғап, күнде бірдемені ана жалынып, электрикті не қылып, ана ақша жинап, мына ақша жинап, өзіміздің жағдайымызды жасап көріп жатқан күніміз осы. 21-ші ғасырда осындай көп ұзамай дау тудырған жердің иесі де төбе көрсетті. Заңды түрде 40 сотық жер учаскесін сатып алдым деген азамат бұл жолға зәулім үй тұрғызуды жоспарлапты. Айғайға басқан Бұқарадан қаймықты ма, әйтеуір ол жаяу адам жүретін баспалдақ салып берем деп ант су ішті. Бұл жол ешқандай картада жоқ. Халыққа ыңғайлы болған соң жолды өздері жасап алған. Тұрғындардың жанайқайын түсінемін. Сондықтан оларға өз жерімнен 4 метр бөліп, бетоннан баспалдақ салып беремін. Менің жерімнен басқа қалаға шығатын жол жоқ емес, бар. Бірақ оның айналма әрі шұрық тесік болғанына мен кінәлі емеспін. Саяжай тұрғындарының соңғы үміті қала билігінде. Халық енді бір ауыздан атқамінерлерден сиқы қашқан көшені жөндеп беруді сұраймыз деп тарқасты. Егер шенеуніктерден қайыры болмаса, қараша үшін карантиннің мерзімі мәжбүрлі түрде созылуы ғажап емес. Сымбат Ғалымбекұлы, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы.